Түлкібас ауданында тұрақты түрде спортпен шұғылданушылар саны 36 мыңнан асып жығылады. Ал салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында ағымдағы жылдың жарты жылдығында 50 шара өткізіліп 4600 жас қатысқан екен. Сонымен қатар республикалық облыстық бәйгелерде топ жарып, жеңістің жүлдесімен Түлкібас ауданының қоржынын толтырып жүрген спортшылардың қатары қалың. Түлкібас ауданында қазіргі таңда 8 спорт мекемесі халыққа қызмет көрсетеді. Оның 5-еуі облыстық спорт мектептері болса, 3-еуі мемлекеттік жекеменшік әріптестігі аясында ашылған спорт клубтары. Жалпалғанда ірілі ұсақты аудан тұрғындарының спортпен шұғылдануы үшін 348 спорт ғимараты жұмыс істейді. Оның ішінде 2 стадион, 4 спорт кешені, 8 мылтық ату тері және де ипподром да бар. Түлкібас аудандық дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Мақұлбек Амановтың айтуынша, қазіргі таңда аудан жастары еркін күрес, футбол, бокс және гимнастика спорт түрлеріне ден қойып отыр. 8 спорт мекемелерінде 3981 оқушы спорттың 20 түрінен айланысады. Оның атап айтатын болса, күресі бар, боксы бар, тағы сол сияқты спорт түрлерімен айланысады. Бұның бәрі 15 ауылдық округте қамтылған. Қазіргі таңда ауданда тұрақты түрде спортпен шұғылданушылар саны 36250, яғни проценттік отношение қойған кезде 32%-ға құрап отыр. Аудан тұрғындарының жастар және де жасөспірімдер спортпен шұғылдану үшін 348 спорт ғимараттары жұмыс жасайды. Оның ішінде 2 стадион 1500 орындық, 4 спорт кешені, 3 спорт манежі, 8 мылтық ату тирлері, 235 жазықты құрылғылар, 1 ипподром, 7 жүзу бассейні, жеке меншікте 72 спорт залдары, 16 бейімделген спорт залдары жұмыс жасауда. Осы ғимараттарда осы бұқаралық және жасөспірімдер спортын дамыту мақсатында осындай жұмыстар жасалынып жатыр ауданда. Бізде қазір жақсы дамып отырған еркін күрестен бар, одан кейін және жасөспірімдер футбол несі бар. Осы екеуі жақсы қолға алынған. Енді жайлап-жайлап қазір ауданда қолға алынып жатқан спорт түрі бокстан қолға қатты алып жатырмыз. Тағы сол сияқты басқа да гимнастика деген неміз бар, гимнастикадан да қолға алып жатырмыз. Енді Түлкібас ауданында осыларды дұрыстап дамытсақ, осы әлемдік жарыстарға осы Түлкібас ауданынан шығады деп үміттеніп отырмыз өзіміз. Мемлекет басшысының бұқаралық спортты кеңінен дамыту туралы тапсырмасына сәйкес, биыл ауданда 3 спорт нысаны іске қосылған. Бұқаралық спорттарды көтеру үшін, дамыту үшін 3 спорт нысаны іске қосылды биылғы 2021 жылы. Атап айтсақ, Тұрар Рысқұлов ауылындағы Байқадам футбол манежі, Нұрфари фитнес клубы және Қожамберді ауылдық жасанды кіші футбол алаңы ашылып, халыққа пайдалануға берілді. Сондай ақ Мәнтай Жәрімбетов ауылында жеке кәсіпкер есебінен футбол манежі, жүзу бассейні және тренажер залының құрылысы басталып, қазір жұмыс жасауда. Салауатты өмір салтын насихаттау және балалар мен жасөспірімдер бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында ауданда 2021 жылдың 6 айында 50 спорттық іс-шара өткізіліп, оған 4647 адам қатыстырылды. Ал түлкібастық спорт сайыпқырандары бүгінде республикалық әлемдік аламандарда шашасына шаң жуытпай байрақты бәсекелерде топ жарып келеді. Айталық ағымдағы жылы республикалық турнирден 19 алтын, 16 күміс, 32 қола қоржынға түскен. Бізде облыстық чемпионаттар бар, өтіп атқан, одан кейін Қазақстан чемпионаттары бар. Осылардың ішінде Түркістан облысы чемпионаттарында 19 алтын, 13 күміс, 24 қола медальға, облыстық турнирлерде 15 алтын, 12 күміс, 21 қола медальға, республикалық турнирлерде 19 алтын, 16 күміс, 32 қола медальға, Қазақстан республикасы чемпионаттарында 4 алтын, 4 күміс, 9 қола медальға қол жеткізіп отыр. Әлем чемпионаты 1 күміс, 1 қола медальға қол жеткізілген. Бұның барлығы осы ауданда өтіп атқан іс-шараларда іріктеу кезінде
іркеліп, осы жақсы дайындықта болған жігіттерді жіберіп отырамыз әр уақытта. Облыстық чемпионаттар бар. Мысалға, биылға алатын болсақ, өзі Қазақстан Республика чемпионатында да жүлдемен оралған азаматтарымыз бар, қыздарымыз бар. Одан қалса, бұл ауданда өтпеген Қазақстан чемпионаты бізге келіп осы біздің ауданда өтті. Бұның барлығы енді Түркпас ауданының жетістіктері деп ойлаймын. Бөлім басшысының айтуынша 2021 жылы аудандық дене шынықтыру және спорт бөліміне жарыстар өткізуге спортшылардың облыстық халық аралық жарыстарға баруы үшін бюджеттен 30 миллион теңге бөлінген. Ал қазіргі таңда оның 22 миллион теңгесі игеріліп қойған. Көптеген шараларға қолбайлау болған карантин салдарынан спорттық шаралар көрерменсіз өтіп жатыр, дейді бөлім басшысы. Алдағы уақытта аудан аумағында орналасқан спорттық нысандарға жөндеу жұмыстарын жүргізу көзделіп отыр. Атап айтқанда, Майтөбе ауылындағы орталық стадиондағы ескі бассейн орнына күрес және бокс залдарын қайта құру үшін 2 миллион теңгеден астам қаржыған. Құрылыс жұмыстарын жүргізу үшін облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасына ұсыныс берілген. Айгерім Егізбек, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы.